Қайырлы таң қазақ елі, күн сәтті болсын. Енді бүгін өзіміздің қозы көрпеш Баян сұлу күні, баршаларыңызды мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Осы орайда Францияда табысып жұбы жарасқан жандар қонақта Батырхан Әби және Салтанат Бейсенова және өздерімен бірге махаббат хикаясынан туған қазақ әтірлері. Мінекей, қош келдіңіздер. Бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы, өте керемет. Өзіміздің қазақтың қозы көрпеш, Баян сұлу және де қалан, сезім деген әтірлерін көріп енді өзім таң қалып отырмын. Сіздер өздеріңіз бір сөздеріңізді айтыпсыздар, бұның барлығы біздің риясыз сезім мен махаббатымыздан туды деп. Сол оқиға қалай болды, соны қысқаша жеткізсеңіздер. Бұл оқиға басы Бельгия елінде, Қазақстан, Бельгия құрама командалары өнер көрсетті. Сол кезде біз қолда көрсетіп, жанкүйер болып сол елге бардық. Сол кезде салтанатта болды. Сол кезде бір танысып, маған өте өзіме қатты ұнап қалды. Матч бітті, біздің команда өкінішке орай ұтылып қалды, бірақ оған... Сіз салтанатты көрдіңіз, ал оған уайымдамадыңыз. Футбол жайында қалып деп айтсақ та болады. Бұл жерде сосын... Басты жеңісіңіз салтанат болды. Басты жеңісіңіз, иә, дұрыс айтасыз. Осы кісінің салтанатының артынан қуып бардым деп айтса да болады. Париж еліне бірге артынан. Қызғылу болды десе. Қызғылу да бір көрінісі болды жанынан қараған кезде. Өте бір сондай керемет сұлулығымен маған ұнады. Барып, сөйлесіп, танысып, жақынырақ танысып келіп, бізде ел сұрасу деген бар, соны сұрасып. Сұрастырып келген кезде біз бір кіші жүзден, бір Шеркеш деген руынан. Руларыңыз бір болып шықты? Руларымыз бір, иә. Деген сәйкес. Сонымен таныстығымызды, бірақ арамызда 14 ата бар, ол жағын бәрі тексерілген. Уайымдайтын ештеңе жоқ. Ары қарай таныстығымыз, мен өзімнің сезімімді бір өзгеше жолмен көрсеткім келді. Қазақ, бұл кісі 17 жылдан астам уже сол Францияда тұрады. Соны қалай жеткізсем деген ой келген, өзімнің сезімімді. Елге қайтару өзімнің қосылып, жаңағыдай, өзімнің жоспарларым бар ғой. Сол кезде ойыма бір жақсы идея келді. Осылай, неге осы қозы көрпеш Баян сұлудың махаббатына қарап, сүйсініп, осындай бір сезім жеткізбесек, парфюм арқылы қазіргі бір қоғамның... Белгі бір өндіріс, белгілі бір кәсіп арқылы жеткізілді. Өзіңізден сұрағым келіп отыр енді. Осылай өзінің қозы көрпеш Баян сұлу дастанына сүйене отырып, өзінің сезімін білдірген екен, қалай қабылдадыңыз бұл? Бірінші рет мен оны түсінбедім. Мен ойлағам, жай көмектесем деп. Сол маған сюрприз сияқты болды. Салтанат француз тілін жетік білген соң, оның өте көмегі қатты дейді. Француздарға жеткізуге, өз тілімен жеткізгенде, олар жақсы түсінді. Парфюмер мен кездестік, бір сол атақты парфюмерлердің бірі, әйел кісі. Сонымен сұхбаттасып, сөйлесіп, біздің осы хикаяны айтып, қозы көрпеш Баян сұлудың Ромео Джульетта сияқты қалыспайтындығын, соны сезіндіріп, өз тілімен жеткізгенде, олар түсінді сол кезде. Сол кезде түсініп, осындай бізге дүние сыйлады жақсы радионы. Французша жақсы білет деп жатыр мана Батырхан мырза. Енді осы алғаш кездескен кездегі, мысалы Батырханды көрген кездегі бейнесін бірі французша өзіңіздің бір сезіміңізді бәлдіріп берсеңіз. C'est vrai que quand j'ai vu Batrhan pour la première fois, je l'ai trouvé très charmant. Je l'ai trouvé aussi attirant. Merci beaucoup. Рахмет. Батырхан, түсіндіңіз бе өзіңіз? Басын түсіндім тек. Басын түсіндіңіз. Батырхан деген сөзін түсіндіңіз. Батырхан деген сөз өте жақын естілді. Енді қазіргі таңда бұл қанша елде бар? Дубайдан заказдар бар, Швейцариядан жазады, Франциядан жазады. Мен ойлайым, қазақтар Қазақстанды сағындады. Сағынғандықтан осы өнімге тапсырыс береді, иә? Иә. Бұл барлығы шетелде дайындала ма? Сіздерде арнайы бір орталық бар ма, осыны дайындайтын әлде қалай? Бұл өндіріс Францияның оңтүстік өңірінде, Грас деген қаласында, ол Грас астанасы деп айтсақ болады. Әтірлер қаласы. Әтірлер қаласы, осы астанасы. Түрлі брендтер шығатын қалай? Бүкіл осы әлемде қандай бренд бар, сол 80% сол өндірістік зауытта шығатын елде. Бұдан бөлек, әтірден бөлек қандай да бір жобаларыңыз бар ма? Ашпақ ойда бар. Осында керемет атаулармен қазақ. Біз осы брендті өзіміздің Дала Иісі деген брендін қолдана отырып,
алда жоспарларымызда осы бір күнделікті қолданатын өнімдерді ашу жоспарда бар ойымызда. Енді бір өздеріңіз жылы лебіздеріңізді білдірсеңіздер бүгін дегенмен енді қашықтар күні деп жатырмыз. Мархабат. Құрметті қазақстандықтар, мерекелеріңізбен өзіңіздің жұбыңызға сезіміңізді аямаңыз. Махаббаттарыңыз мәңгі баянды болсын. Сіздерді алғаш боп осы қазақ әтірлерін жарыққа шығардыңыздар. Ғұмыр ұзақ болсын. Енді дами берсін. Бүкіл әлем осы дала иісін сезініп жүре берсін дейміз.